сәлеметсіздер ме 11-ші сынып оқушылары, 3090-ға қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстан экономикасының салалық құрылымы. Сабағымыздың мақсаты Қазақстан аймақтары шаруашылық салаларын және аумақтық құрылымы мен экономикалық даму көрсеткіштері бойынша салыстырып талдау. Ал оқушылар, Қазақстан экономикасы. Қазақстанда нақты жұмыс істейтін нарықта экономика құрылған 2006 жылғы мамырда экономикадағы жұмыс мен қамтырылғанды саны 7991.4 мың адам болды. Өнеркәсіптің жетекші салалардың қатарына түсті және қара металлургия жатады. Қазақстанның мыс, қорғасын, мыржы және де кадмий сапасының жоғары деңгейде болуына байланысты әлемдік нарықта сұранысқа ие және бәсекеге қабілетті біздің еліміз болып табылады екен. Ал енді оқушылар, Қазақстан экономикасы туралы өзіміз де жақсы білеміз. Ал енді тағы да ақпараттар айтып өтетін болсақ, Қазақстан бізде дамыған 50 елдің қатарына кіретін білесіздер, яғни 49-шы орында болып тұрамыз. Яғни қазіргі таңда экономикалық дамудың негізгі көзі елдің шикізат әлеуетін пайдалану болып табылады. 1985 жылмен салыстырғанда көміртегі шикізатын өндіруі 225%-ға өскен. Ал дүниежүзі бойынша бұл көрсеткіш 1.3 есеге жуық өсті. 2005 жылы мұнай өндіру газ конденсациясын қоса алғанда 61.9 миллион тоннаға табиғи газ өндіру 25.2 миллиард текше метр болған. Қазақстанда болашақта ашық кен орындарын игеру есебінен 2015 жылға қарай 150 миллион тонна мұнай және 79 миллиард текше метр газ көлшерінде көмірсутегі шикізат өндіріледі. 2009 жылдан бастап мұнай өндірудің негізгі өсімі Каспий шельфінде байқалады деп көзделіп отыр. Еуропа елдері Қазақстан экспорты көлемінің негізгі бөлігін алады, яғни Қазақстан ірі отын энергетика өңірі болып табылады екен. Еуропа елдері арасында Қазақстан экспортының негізгі тұтынушылары Швейцария, Италия, Польша, Германия болып табылады екен. Ал енді оқушылар, Қазақстан экономикасы туралы нақты біраз ақпараттар алдыңыздар. Ал енді экономикалық салалардың құрылымы бойынша, мысалы 1991 жылы пищевая промышленность, яғни 22.3, легкая, оңай, және де ол 18.5, машина жасау өндірісі 11.6, түсті металлургия 9.1, топливная промышленность 7.6 бөлігін алып көріп отқаныңызды. Ал қараңыздар, 2011 жылы ол өте көп өскен, яғни бізде газдың және мұнайдың өскен, яғни қарасаңыз 50.5-ке 22.3-тен 50.5-ке өскен. Металлургиялық өндіріс бізде 11.8 болған, бізде 7.6-ға қарағанда. Және де электроэнергетикасы өскен, яғни электроэнергетикасы көріп отқандарыңыздай. Ал енді оқушылар, біздің экономикамыз Қазақстанның қаржысы ТМД елдерінің ішіндегі ең озық жүйенің бірі деп танылады. Банк секторы өз дамуында достастықпен елдердің айтарлықтай алдыңғы қатарда келеді. Қазақстан банктерінің жиынтық активтері 50 миллиард ақш долларынан астам. Украина банктерінің жинақтық активтеріне теңеседі. Қазақстан шығыс Еуропа елдерінің бірі қатарына алдыңғы қатарды. Қазақстанның капиталы сыртқы нарықта белсенді орын алады. 2005 жылы бұл көрсеткіш 15 миллиард ақш долларына жетті. Қазақстан тұрақты әлеуметтік экономикалық дамуды сыртқы қолайсыз жағдайларға тәуелділігін төмендету қамтамасыз ету үшін бірінші бұл ұлттық қор құрды. 2001 жылдан бастап барлық мұнай түсімдерінің 60% ұлттық қорда жинақталады. Аталған қордың көлемі 2005 жылдың соңындағы 8 миллиард долларға қарағанда 2006 жылы 14.5 миллиард ақш доллары болған. Елдің алтын валюталық қоры ұлттық қорды қоса есептеп алғанда 2006 жылға 30 қарашада 15.086 миллиард ақш долларына дейін өскен екен. Оқушылар, көріп отқандарыңыздай. Ал енді оқушылар, экономикалық құрылым дегені. Экономика бірнеше деңгейлі сектор. Бір күрделіше, яғни барлық деңгейдегі бір-бірімен тығыз байланыста және өзара тәуелді болады. Әрбір деңгей ел экономикасының функционалдық секторларын құрай отырып, өзінің белгілі бір функциясын орындайды. Насыз банысқа қарап отырсаңыздар, экономика құрылымдық саясатты ұлттық экономикалық қазіргі заманғы прогрессивті және тиімді құрылымды қалыптастыруды көздейді. Экономика құрылысы салдарының аймақтардың өндіріс құралдары мен тұтыну заттары өндірістің ара қатынасын көрсетіп отыр. Мысалы, экономикалық секторлар. Экономиканың төрттік секторы, яғни басқару және ғылым, қаржыда кездеседі. Экономиканың үштік секторы қызмет көрсету, көлік, сауда байланысында. Экономиканың екінші секторы өңдеуші және қайта өңдейтін өнеркәсіпте. Экономиканың бірінші секторы табиғатты алғашқы пайдаланатын салаларда кездеседі. Ал енді оқушылар, бізде
Қазақстанның экономикасы, яғни сыртқа сауда мүмкіндіктеріне және қолда бар ресурстарды тиімді пайдалануды ескере отырып, халық пен кәсіпорындардың сұранысына барынша қанағаттандырудың шарт орындалғанда ғана экономиканың құрылымы тиімді деп есептеледі. Алайда осы жағдайларға сәйкес келетін салалар мен өндірістік жиынтық дұрыс деп бір жақты жауап айту қиын. Неге себебі экономиканы қайта құру көптеген елдер үшін, соның ішінде Қазақстан үшін де күрделі міндеттердің бірі болып табылады екен. Мына жерде не көріп тұрсыз, яғни қазір Қазақстан экономикасының құрылымы. Қазақстанның аграрлық индустриялық ел, бұл экономикалық және де экономиканың өсуі негізінен аграрлық сектормен сәйкес келетін өнеркәсіпті дамыту есебінен болып отыр. Қазақстанның жалпы ішкі өнімінің жалпы ішкі өнім, яғни ЖЭО құрылымындағы тауарлар өндірісінің үлесі 38%, қызмет көрсету 56% құрайды. Мына диаграммаға қарап отырсаңыздар, Қазақстанның жалпы ішкі өнімі құрылымын 2018 жылғы есеп бойынша көресіздер. Мысалға, көк түсте 4,2% ауыл шаруашылығы, орман және балық шаруашылығы көрсетілген. Міне, мына жер, әзір. Міне, көрсеткіштер ауыл шаруашылығы, орман және балық шаруашылығы 4,2%, 29,7%, өнеркәсіп, құрылыс 5,3%, қызмет көрсету 53,2%, өнімге салынатын салық 7,6% құрайды екен. Яғни жалпы бүкіл адам алады ғой жалпы ішкі өнімді, иә? Соның осынша проценттерін көрсетіп қойған. Яғни 56 тауар, бізде Қазақстан жалпы ішкі өнімінің құрылымдағы тауарлар өндірісінің үлесі 38%, қызмет көрсету 56% құрып тұр, иә? Міне. Ал енді оқушылар, сіздерге тапсырма. Бірінші тапсырмадан бұрын тағы бір айтып өтетін болсақ, республикадағы әрбір қала мен жеке облыс өзінің экономикалық құрылымын ерекшеленіп, елдің жалпы ішкі өніміне өз үлесін қосады. Олардың әрқайсындағы үлесі жалпы аймақтық өнімнен, яғни ЖАО-ның анықталады. 2018 жылы ЖАО-ның ең жоғары көрсеткіштері Алматы және Түлтан қалалары, Атырау облысында көрсеткен. Республикалық маңызы бар қалалар мен облыстар әрқайсында экономиканың өзіндік құрылымы қалыптасқан екен оқушылар. Ал енді сіздерге тапсырмалар. Анықтамалық материалдарды қолдана отырып, республикадағы маңызы бар қалалар, сендер тұратын облыстың немесе де басқа да қаланың жалпы біздегі аймақтық өнімі мен құрылымының бағаналы диаграммасын құрастыр. Өздерің тұратын жердегі экономиканың жетекші салаларын атап, олардың даму себептерін көрсетесіздер. Және Қазақстан әлемдегі бәсекеге барынша қабілетті 30 елдің қатарына кіру үшін өндірістік технологиялық жағынан жаңарту заңнамалық базасын жетілдіру, экономика құрылымдағы сапалы ілгерілеу, сондай-ақ адами капиталды дамыту қажет. Осының барлығы ұлттық экономиканың ерекшеліктерін ескере отырып, жаңғыртудың жеке нұсқасын қалыптастыру және іске асыруды көздейді. Қазақстан жаһандық жағдайының әлемдік нарықта белсенді және тең құқылы қатысушыға бола мүмкіндік береді ме? Осы ақпарат келтірген, соған негіз құрастырып, ақпараттар тауып, осы ақпаратқа негіз болатын сұрақтар жазасыздар. Ал енді сұрақтар мен тапсырмалар. Өздерің тұратын ауданы Қазақстан индустриялық инновациялық даму көздерін енгізілген шаруашылық салаларын атайсыздар. Қазақстан жалпы ішкі өнімінің құрылымының Еуропаның дамыған елдерінің бірінің жалпы ішкі өнімімен салыстырасыздар. Бағана мен айтып өттім ғой, Еуропа, мысалы Германия көптеген бізге алады. Және де біздің Қазақстан кейбір еуропалық елдерге қарағанда көптеген экономикалық жағынан басым деген секілді. Соларды айттық қой. Соны жасап жібересіздер. Сабақ түсінікті болса, назарларыңызға рахмет. Кері байланысқа шығыңыздар. Комментарияға түсінбеген жаздырыңыздар. Егер түсінсеңіздер, лайк басып, подписация етуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған география сабағы. География сабағы осымен аяқталды. Сау саламатта болыңыздар.